Жаңа шахар базарының алдында жылжымал әлеуметтік дүкен ашылғаны Ләззат Давидоваға өте қолайлы болды. Өткені жұмысы осы төңіректе болғандықтан түскі үзілісте қажетті азық түлік тауарларын алысқа бармай-ақ арзан бағада сатып алады. Әлеуметтік дүкендер ашылған бізге жақсы болды. Біраз арзандау. Мына жерде ыңғайлы бізге. Картоп қаншадан сатып жатырсыз? Картоп 90, 80, 85, 95 әртүрлі. Базардың ішінде 100-нің үстінде ғой, 120, 130. Қала тұрғындарын ескертеміз, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының тізбесіне 19 өнім енгізілген. Бірінші сұрыптағы бидай ұны, бірінші сұрыптағы ұннан жасалған бидай наны, макарон өнімдері, қарақұмық жармасы, тазартылған күріш, картоп, асханалық сәбіз, қырыққабат, басты пияз, құмшекер, күнбағыс майы, сыйыр еті, тауық еті, майлығы 2,5% сүт жұмсақ қаптамада, майлығы 2,5% айран жұмсақ қаптамада, сары май тұздалмаған майлығы кемінде 72,5%, тауық жұмыртқасы бірінші санатты, ас тұзы экстрадан басқа, сүзбе майлығы 5-9%. Жылжымалы әлеуметтік дүкенде картоп 70 пен 95 теңге аралығында, пияздың келісі 65 теңге, сәбіз бен 40 қабат 90 теңгеден, күріштің келісі 250 теңгеден сатылады. Соңғы декабрь күні ашылғанбыз, келіп тұрып жатырмыз, сауда істеп жатырмыз. Бағалар да өте арзан. Және бұл жерде осы ауылдың тұрғындары келеді. Әсіресе көбінесе үлкен кісілер келеді. Аталар, әжелер мақтап кетеді, жақсы деп кетеді, қайтадан келіп тағы да алып кетеді. Қазір қаладағы 30-дан астам ірі сауда орындарында әлеуметтік азық-түлік сатылатын қатарлар белгіленген. Олардың бірімен 100 миллион теңге несиелендіру келісім шарты түзілсе, енді бірімен банктік кепілдеме құжаттары рәсімделуде. Оперативті жұмыс тобы құрылған, осы қаладағы 4 аудан әкімдігі, тиісті басқармалар, және де статистика, антимонополия, барлық керекті мамандардың бәрі осы бір чатта отырамыз. Тұрақты түрде бағалардың барлығын, қай жерде қандай болып отқан барлығын қарап, егер де негізсіз бағаның өсіп кеткені анықталған болатын болса, дереу сол жерге шығып, не себепті өсті, кім өсіріп жатыр, соның бәрін айқындап, егер де негіз өскен болатын болса, біз антимонополияға хат жолдау арқылы, ары қарай оны, егер де не алатын болса, әкімшілік шара деген сияқты. Әлеуметтік бағадағы өнімдер Қажымұқан атындағы орталық стадион жанында, Плаза, Фосфорник мәдениет үйі және мың ұсақ түйек сауда қатарларының жанында әр сенбі, жексенбі күндері ұйымдастырылатын ауыл шаруашылығы жәрмеңкесінде сатылады. Әлеуметтік бағадағы өнімдердің сапасына қатысты шағымдарыңызды 24-73-16 қалалық кәсіпкерлік және индустриалды-инновациялық даму басқармасы мамандарына жеткізуге мүмкіндігіңіз бар. Шынар Оразова, Жабраил Қасымов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтары қызметі.